Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде күндізгі жаңалықтар, студияда Нұрбол Балғабеков. Былтыр Тимирязев ауданының 70-тен астам тұрғыны бастау бизнес бағдарламасы бойынша оқудан өтті. Елдегі IP жағдайға байланысты курстар қашықтан ұйымдастырылды. Кәсіп жүргізудің қыр-сырын үйренген аудан тұрғындары бір ай бойы түрлі онлайн семинарлар мен тренингтерге қатысқан. Тимирязев ауылының тұрғыны Владимир Сергеев бұған дейін ағасымен бірге зығырдың қалдықтарын Қостанай және Омбы қалаларына тасымалдаған. Ол жақта ағайындылар кәсіпкерлердің зығырды престің астына салып, бастырып май алғанын көреді. Осындай цехты өздерінде ашпақ болып шешеді. Владимир бастау бизнес бағдарламасы аясында оқудан өтіп, өзінің бизнес жоспарын қорғап, 550 мың теңге көлемінде грант алды. Қазір зығыр күнбағыс қалдықтарын жинап, өздері де май шығарып өнделген күнжарыны фермерлік қожалыққа сатып жатыр. Купили станок. Бөлінген грантқа біз Қостанай қаласынан 2 миллион теңгеге күнбағыс пен зығырды өңдеп май шығаратын арнайы құрылғы сатып алдық. Әрине өз қаржымызды қостық. Қазіргі таңда күнбағыстың күн жарасында әзірлеп фермерлік қожалықтарға жемазыққа қосу үшін сатамыз. Жалпы болашақта зығырдан таза май алып өзіміздің дүкен сөрелерімізге қоямыз ба деген жоспар бар. Ол үшін тыным таппай еңбек ету қажет. Қазір күнбағыстан алынған техникалық майға аудан тұрғындары өз көліктерін, құрал саймандарын майлау үшін тапсырыс береді. Кәсіпкер болашақта таза майды алуды жоспарлаған. Ол үшін қазіргі таңда 5 миллион теңге көлемінде несие алу үшін құжаттар әзірлеп жатыр. Владимирдің сөзінше, біздің өңірде мұндай бизнесті қолға алғандар саусақпен санарлық. Сол себепті күнжара мен майға сұраныс та үлкен. Жалпы өткен жылы ауданның 70 тұрғыны бастау бизнес бағдарламасымен оқып, 30-ы кәсіп ашу үшін грант алды. Көбінесе гранттардан алған бағыттары мал шаруашылығы, техникалық қызмет көрсету орталықтарын ашу және автоэлектрика жанды болады. Биыл біздің ауданға жоспар бойынша 40 адамды бизнес жоспарына оқытуға міндеттелген. Оларды қаржыландыру үшін 17 миллион теңге шамасында 30 грант бөлінді. Қазіргі таңда халықты жұмыспен қамту орталығы оқытудан өту үшін тұрғындардың құжаттарын қабылдауда. Алғашқы кезе наурыз айында басталады деген жоспар бар. Майгүл Сейілбек, Юрий Ысқақов, жаңалықтар қызметі. 2022 жылдың 1 шілдесінен бастап пәтер иелері кооперативтері жойылып, олардың орнын мүлік иелері бірлестіктері мен жай серіктестіктер басады. Жаңашылдықтың мақсаты басқару органдардың қызметін реттеу. Өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен кезекті брифингте қалалық тұрғын инспекциясының мамандары қатысып, журналистерге көпқабатты үйлерге қызмет ететін ұйымдар жайында айтып берді. Пәтер иелері кооперативтері құрылғандағы бастапқы идея бір кооператив көп қабатты бір үйдің жағдайын жасап, қызмет көрсетуі тиіс еді. Алайда уақыт өту көлі кооперативтер бірігіп қарамағына 2-3 тіпті 10 үйге дейін кіретін болды. Бұл жиналған қаражатты қадағалауда қиындық туғызды. Қаражат тек бір үйдің қажеттіліктеріне жұмсалады. Және оны тұрғын үй иелері де жергілікті билікті қадағалай алады. Меншік иелерінің бірлестігі құру үшін 4 құжат қажет. Мүлік иелерінің бірлестігі атынан өтініш жиналыс хаттамасы. Онда мүлік иелерінің бірлестігі құру және төрағаны таңдау туралы шешім қабылдауы тиіс. Бүгін Петропавлда 1090 көп қабатты үйдің 624-еуінде басқару жүйесі құрылған. 328 үйде жауапты адамдар белгіленген, қалған 138-і қараусыз. Қалада мүлік иелері бірлестіктері құрыла бастады. Мүлік иелері бірлестігінің төрағасы жай серіктестік өкілдері көп пәтерлі тұрғын үйді басқару үшін төлем мөлшерін айқындап, шығын жобасын есептеу әдістемесі әзірленді. Әр үйде 2 шот болады. Біреуі баспаналарын қалпында ұстау үшін керек болса, екіншісі күрделі жөндеуге қаражат жинау үшін қолданылады. Баспасөз мәслихатының қатысушыларының мәліметінше, қаланың тұрғын үй қоры жылдан жылға ескіріп барады. Оларды апаттық жағдайға жеткізбеу үшін қазірден бастап шара қолдану керек. Әсел Оразбаева, Анатолий Белонок, жаңалықтар қызметі. Солтүстік Қазақстан университетінде болашақ мамандар үшін ірімшік жасау технологиясы тақырыбында шеберлік сағаты ұйымдастырылды. Оны Польшадан арнайы шақыртумен келген ірімшік жасау бойынша маман, магистр инженер Петр Згужинский өткізді. Университеттің агротехникалық факультетінің білім беру бағдарламасында ірімшік және сүт сарысуынан өнімдер өндіру технологиясы пәні бар. Бүгінгі шеберлік сағаты студенттерге де оқытушыларға да қызықты болмақ. Өйткені болашақ мамандардың алтауы дипломдық жұмысты ірімшік жасау технологиясы бойынша жазып жатыр. Жастар европалық ірімшік жасау жолымен тәжірибе жүзінде танысуға мүмкіндік алды.
Бұл мастер-классы әрімшіктің барлық классификациясы көрсетілет және де бірнеше сорттармен өндіру технологиясымен таныстырып өтуде. Бұл студенттеріміздің біліктілігін арттыру үшін өте маңызды шара деп ойлаймын. Және де бізде бұл азық-түлік кафедрасында бұл мамандық бойынша пәндер оқытылады, ірімшік өндіру технологиясы. Және бұл мастер-класс сол мамандықты арттыра түседі деген ойдамын. Еуропалық үрдістер мен ірімшік өндірісіндегі проблемалар. Польшадан келген инженер таныстырылымда бұл өнімді жасаудағы маңызды құрамдастар туралы айтып, құпиясымен бөлісті. Одним из этих трендов есть, конечно, низкий жир. Трендтердің бірі май аз, тұз аз. Ірімшіктерге қатысты жаңа заманауи технологиялар бұл таза зат белгі. Ешқандай қоспасыз, консерванттарсыз ірімшік. Бұл тақырыпты толық айту керек. Мұндай іс-шаралар оқытушылардың біліктілігін арттырады. Студенттердің білімін арттырып, болашақта қолдануға мүмкіндік береді. Майгүл Сейілбек, Наталья Аитова, Райымбек Биғожаев, жаңалықтар қызметі. Әзірге айтарымыз осы, арна қосулы болсын.